Саламатсыздар ма, көріп отырғандарыңыз Азаттықтың жаған жаңалықтары. Сәрсен бүгінгі дүние жүзінде болған маңызды оқиғаларды бірге шолып шығайық бүгінгі бас тақырыптан. Түркия билігі былтырғы әскери төңкеріске қатысы бар деген күдікпен жүздеген адамды қамауға алды. Қытай өзі жасап шығарған алғашқы ұшақ тасығыш кемесін таныстырды. АҚШ пен Оңтүстік Корея бірлескен әскери жаттығу ұйымдастырды. Түркия билігі былтыр шілдеде әскери төңкеріс жасамақ болды деген айыппен күдіктілерді жаппай тұтқындау науқанын жалғастырып жатыр. Сәрсенбі күні ел бойынша 1000-ға жуық адамның қамауға алынғаны белгілі болды. Жергілікті ақпарат құралдары 3500-ға жуық адамды ұстауға санкция берілгенін хабарлады. Сәуірдің 26-сына қараған түні Түркия билігі әскери төңкеріс жасауға қатысы бар деген күдікпен полицияның құпия бөлім деп сипатталған құрылымның қызметкерлерін жаппай тұтқындады. Халықаралық ақпарат құралдары бір түнде 800-ден 1000-ға дейінгі аралықта адам ұсталғанын хабарлады. Түркиялық NTV телеарнасы биліктің 3224 күдіктіні қамауға санкция бергенін айтады. Ұсталған адамдарға былтыр шілдеде болмай қалған әскери төңкеріс жасауға ниетті болды деген айып тағылған. Түркия президенті Тайып Ердоған бұл төңкерісті АҚШ-та тұратын теолог Фетхулла Гүлен ұйымдастырмақ болды деп санайды. Гүлен бұл айыптауды жоққа шығарады. Сәрсенбі күні Пекин бастан аяқ Қытайда жасалған алғашқы ұшақ тасығыш кемесін әскеріне табыстады. Елдің солтүстік шығысындағы Ляонин провинциясының Далиан портынан теңізге шыққан жаңа ұшақ тасығыш кемеге Шэньян J-15 жойғыш ұшақтары тиелген. Бұған дейін Қытайдың әскери теңіз күштерінде тек Ляонин атты кезінде Украинадан сатып алынған жалғыз ұшақ тасығыш кеме бар еді. Ұлыбританиялық BBC ақпарат құралының хабарлауынша әскери сарапшылар Қытайдың жаңа ұшақ тасығыш кемесінің технологиялық жабдықталу жағынан АҚШ-тың осындай 10 кемесінің қай-қайсынан болсын әлсіз екенін айтқан. Соңғы апталарда АҚШ Солтүстік Кореяның ядролық сынақ өткізуіне жол бермеу үшін Пхеньянға қатаң ескерту жасап аймаққа атом сүңгуір қайығын жіберген. Ал Пекин екі тарапқа басу айтқан. Сәуірдің 26-сында Оңтүстік Корея мен АҚШ-тың әскері бірлескен жаттығу ұйымдастырды. Дайындық кезінде екі жақ нысаналарда өден бомбалап, артиллерия қарулары мен сауытты ұрыс көліктерінен снаряд атты. Жаттығу Сеулден 50 шақырым жердегі Пхочхон қаласының маңында өтті. Оңтүстік Кореяның қорғаныс министрлігі бұл шараға екі тараптан 2000 әскер, 250 ұрыс көлігі қатысқанын мәлімдеді. Олардың ішінде K2 танкілері, Брэдли ұрыс көліктері, бірнеше түрлі тактикалық зымыран атқыштар, Апач тікұшақтары мен A-10 бомбалаушы ұшақтары бар. 1950 жылдардың басында бір коммунизмді, бір капитализмді таңдаған екі Кореяның арасында болған соғыстан кейін АҚШ Оңтүстік Кореяда 30 мыңға жуық тұрақты әскерін орналастырған. Сәрсенбі күні Солтүстік Кореяның мемлекеттік телеарнасы ел әскерінің құрылғанына 85 жыл толу құрметіне ұйымдастырылған артиллериялық жаттығуды тамашалап тұрған коммунист билеуші Ким Чен Ынның суреттерін көрсетті. Қытайлық ресми ақпарат құралдары Солтүстік Кореяда өткен аптадан бері бензин тапшылығы туғанын хабарлады. Жанармай құны екі есе қымбаттап, сейсенбі күні бекеттерді шуатылған кезек пайда болған. Солтүстік Кореяның астанасы Пхеньянда бензин тапшылығы сәуірдің 19-сында басталған. Қытай мемлекеттік телеарнасының хабарлауынша бензин тек дипломатиялық нөмірлері бар көліктерге сатылып жатыр. Өткен аптаның ортасына бастап, қаладағы жанармай бекеттері бірінен соң бірі қызмет көрсетуді тоқтата бастаған. Сейсенбі күні ашық тұрған бірнеше бекеттің алдында кезек күткен көліктер тізіліп қалған. Бензин дефицитінің себебіне қатысты билік мәлімдеме жасамаған. Солтүстік Кореяда жүргізушілер бензинді купонмен алады. 15 литрлік бір купон бағасы екі есе қымбаттап 23 ақш долларына тең болып тұр. Елдегі барлық жанармай бекеттері мемлекет меншігінде. Қырғызстанның Қазақстанмен шекаралас Шу облысындағы Ленинское ауылы мектебінің тарих мұғалімі оқушыларына медиа сауаттылық атты дәріс оқи бастады. Бұл сабақта жоғары сынып оқушылары бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған ақпараттың рас өтірігін айыруды үйренеді. Марина Галкин есімді мұғалима бұл дәрісті игеру оқушыларға оңайға соқпағанын айтады. Оның пікірінше, интернет технологиялары мен ақпарат жеткізу тәсілдері жетілген заманда өмір сүріп жатса да, тұтынушыларға жалған мәліметті аңғару қиын. Арнайы сабаққа қатысып жүрген оқушылар, кейбір журналистер барлық тараптың пікірін толымды түрде жеткізбейтінін, оқиға мен ахуалды тек бір жақты сипаттайтынын байқай бастағандарын айтады. Дәріске қатысушылардың біразы ақпараттың рас өтірігіне көз жеткізу үшін балама дерек көздеріне жүгіну қажеттігін түсінген. Медиа сауаттылық дәрісінің бағдарламасын жасауға кәсіби журналистер де қатысқан. Сәрсенбі күнгі халықаралық оқиғалардың реті осындай болып шықты. Толық ақпарат веб-сайтымызда. Тағы жүздескенше күн жақсы.